өте маңызды бір тақырыпты қозғайық бұл тұтас ұлттық идеологиялық мәні мен мағынасы бар тақырып болғандықтан ыждағатпен тыңдарсыздар осы бірнеше күннің алдында ғана нағыз ата жұрт еріктілері үлкен конференция өткізді ол конференция екі үлкен тақырыпты көтерді біреусі қытайдағы қазақ тақырыбы екіншісі бекзат мақсұтханұлы ресми түрде нағыз жұрт еріктілерінің негізінде тұтас ұлттық тақырыпты көтеретін тұтасымен осы қазақтың ұлттық мәселесін көтеретін саяси партия құратынымызды жарияладым енді осы мәселеге байланысты мынау 30 жыл бойы нкбд кгб ның үгітші насихатшысы болып айлығының сыртында айлық алып жүрген ұлтқа қарсы жұмыс істейтін команда іске кіріскенін әлеуметтік желден байқап тұрмыз олар шеттің қазағын шеттеткісі келіп оңбаған сұмырай сұрқия неше түрлі арандатқыштық сипаттағы сөздерін жазып жүр иә бұл сөздерді ұлтын сүйгендер ешқашан айтпайды ұлтын жақсы көретіндер ешқашан айтпайды Оның барлығы ұлт жауларының сөзі екендігін көзқарақты есі дұрыс адамдардың барлығы біледі енді былайғы жас қауым былайғы ұлттық сана сезімі қалыптаспаған адамдар бұны түсіне білмей әлгілердің оттаған былжыраған сөздеріне сеніп ә, неше түрлі әлеуметтік желіде пікірлер туып жүр екен біріншісі шеттегі диаспора әр қандай мемлекет үшін өте маңызды бұл сөзді біреулер маған ә, алдымен өз қотырымызды қасып алайықшы шетелдің қазағының тақырыбында неміз бар деп жазған жазбаларына қарап айтып отыр шеттегі диаспора әрқандай мемлекет үшін өте мағызды. америкадағы азғантай әрмениялықтар бүкіл американың ә қаржылық мәселесінде американың арменияға қарасты саясатында үлкен кезінде қытайды шүршіт қалқының басқыншылығынан яғни қытайды мүлде жаулап алған шүршіттердің басқыншылығынан құтқарған сунятсен деген демократ төңкерісші болды өте маңызды ә, саяси күрестер жасады он рет жеңілді ма тас талқан болды ма сөйтіп жүріп жаңағы ең соңында ә, қытайды сол фе, біріншісі екі жылдық феодализмнен құтқарды екіншісі соңғы үш төрт ғасыр бойы билеген ұлты қытай емес көшпенді болған бізбенен жаңағы алтай текті халықтар деп бізбен сол алтай текті халық болып бірге табысатын шүршіт халқынан құтқарды себебі одан бұрын қытайдың жаңағы мемлекетін шүршіттер жаулап алып чиң династиясын құрып әрбір ауылдың әкімінен тартып аудан облыс өлкенің әкімінің барлығын тек шүршіттен алатын болған шүршіт пен қытайдың үйленуіне тиім салған ол сұмдық басқарған өте қатаң басқарған мемлекеттік жүйе жасап шықты шүршіттер ал енді сол шүршіттен азат қылған сол шүршіктен сол сүниятсын азат қылды ал сол кезде сүниятсынның бүкіл көтерілісін 10 рет көтеріліс жасап 9 ретінде жеңіліп 10 ретінде жеңіске жетті қытайлар соны кәдімгідей мақал қылады сүнятсын 10 рет төңкеріс жасап тоғыз рет жеңіліп бір ақ ретінде дейді ең соңғысында ал сол суниятсынді қаржыландырған қытайдың ішіндегі қытайлар емес барлығы сол америкада хонулуда оның ағасы сиыр фирмасы болды кәдімгі сиыр бағады кәдімгі сүт сатады екіншісі оның жаңағы әм, малайзия индонезия сингапурдағы таныс білістері болды олардың барлығы сөйтіп бір іріп шіріп тұрған адамдар емес бәрі сол малайзия индонезия Сингапыр, жаңағы еуропа американы көрді жапонияны көрді сол заманда сол ә, шетелге шыққан шетелде өзі қара жұмыс жүрген қытайлар ана ұлттық сана сезім оянып неге қытайды қытай емес шүршіттер. Ана бастарына дәу қып, жаңағы айдарма тұлым тұлым дейміз ғой айдар деген ал төбесінен қойған тұлым арт жағына қойып алған сол, айдар тұлым дейікші енді соны қойып алған шүршітті мына тура желкенің тұсынан олар жаңағы ұзын қып жаңағы қойып алады оны ағылшындар масқаралап пиктейль дейтін шошқаның құйрығы деп, деп сонысын қойып алған шүршіттер басқарады деді иә шүршіттер сол заманда тұлым қоймай басына қалпақ киіп костюм шәлбір киген қытайлардың барлығын төңкерісші демократ деп тұтқындап басында арт жаңағы шашының мына тура қақ төбеге дейін алдын жарқыратып қырады кәдімгі ұстарамен артқы шашы мына жел бастың артқы шашын өріп артына тұлым қылады онысы сасып құрттап биттеп кетеді енді сол со, тұлым қоймағанның бәрін демократ деп қынадай қырған болады артынан коммунистер жаңағы демократтар билікке келгенде жаңағы шашын қимай жүргендерді ескі патшаның агенттері деп оның басын қырды сонда ә, ана жалған шаш киіп алды Бас шашын кәдімгідей қиып тұлымын оны бірдеңесімен байлап ә, патшаның агенттері кезіксе ә, ұзын тұлымын кие қойып ә, демократтар билеген қалаға келгенде онысын алып тастап сөйтіп бытқыған заман болған шашы бар мен шашы жоқ үшін бәленбай жүз қытайдың басы кеткен шаш үшін бас кеткен заман болған ал сонда мен айтайын дегенім сол сүниятсенді қаржыландырған сол тұтасымен шетелдегі қытай диаспоралары бұл бір екіншісі екіншісі сол сүниятсен шетелде жүріп бастады көп нәрсесін сондықтан ой мықты болсаң ел ішіне кел ә, анау мынау дейсі сол сүнятсен жапонияда оқу орта жолда медицинасын тастады сөйтіп ел ішіне келді ел сыртына шықты америкаға келді еуропаға барды сөйтіп жүріп ең соңында төңкерісін жалғастырды екіншісі бүкіл францияны франция қылған францияның тарихын түгілі бүкіл адамзат тарихында тіпті мына адамзаттың заң жасау тарихында атақты болған наполеонды енді оның кім екендігін Наполеонның адамзат заң ғылымына қосқан үлесін оның бүкіл франция еуропа тарихындағы орнын айтып оның айтсақ енді ұят енді ол бір оның өзі бір он жиырма лексияға кетеді сол наполеон францияның француз емес ол италияда туған француз және наполеон өмір бойы француз тілін италия акцентімен сөйледі ол анау париждегі ақсүйектердің акцентін өмір бойы үйрене алған жоқ ол париждің французшасында ешқашан сөйлей алған жоқ оның тіпті французшасын былайғы француздар ежіктеп тыңдайтындай халде болды себебі ол италияның французы болды себебі ол француз тілі оған шетел тілі сияқты үйренді ол негізінде итальян тілінде тәрбие алған болатын бірақ шетелде туған француз қаны француз және ол бір метр елу бірдеңге сән бір жарым метрлік қана бойы бар бүкіл әлемде француздың әлсі аласасы болды бірақ сол жер әлемде жоқ төңкерісті жасады ол тіпті түрмеден шыққан кезде өзін францияның патшасы болып тұтқындалып италияның сицилиясына қуылғаннан кейін түрмеден жаңа елді құтқарам деп шығып еліне келгенде тұтқындауға келген әскерлердің алдына шығып өзінде құрттай бірнеше мың патшаларың наполеон алдыда тұр дегенде бүкіл оны ұстауға келген әскерлер оны иығына көтеріп паржиге алып кіріп ол тақты екінші рет алатын сондай сұмдық тарихы бар ал адамзат тарихында заң жасау саласында бір өзі супер талант бір өзі айтқанда 12 екі хатшысы жазып үлгіре алмайтын сондай мықты талант керемет заңды жасап кеткен наполеон ол сол францияда туған француз емес шетелде туған француз болады тіпті француз тілін жақсы да білмейді сондықтан мынау көз көзқарастағыларға бұл тарихи фактілерді айтып отырғанымыз естеріңізде болсын бұндай қыңыр қисық жаңағы өзімізді жоқтап алайық ойбай шеттегі қазақта неміз бар өз қотырымызды өзіміз қашық, оның бәрі құлғұтандардың айтатын сөзі көзі соқыр көкірегі бітеулердің айтатын сөзі таза ұлттық мүдде жер қазақ бәрі бір қазақ біз сол империялар жаулап алған біреуін шығысын қытай жаулап батысын орыс жаулап алып сол жаңағы жан жаққа безіп телім телім тозып тозып кеткен сол коммунизмден қорлық көрген халықтармыз сондықтан анау екен мынау екен деп елді алалап жұртқа іріткі салу ол сол кезіндегі кгб кейж билердің ауруымен әл ауыратындар және қазіргі назарбаев пен тоқаевтың итаршыларының сөзі ал жұдырықтай жұмылмай ешқашан ел болмаймыз тағы бір нәрсені айтайық бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін мүлде құрып кеткен германияны бір жолда бүкіл әлемнің ең алдыңғы қатарына дейін дамытқан бүкіл немістің көліктенуіне жеке көлікті болуына бүкіл немістің радиолы болуына бүкіл немістің қалаларының шыттай жаңа болуына үлес қосқан өнеркәсіптенуіне үлес қосқан бірақ артынан фашистік ауру асқынып бүкіл адамзатқа үлкен қасірет әкелген гитлер ол жайып, адамзат тарихындағы бұрын соңды болмаған сұмдық қылмыскер бірақ соның өзі сол әбден соғыстың батпағына батып немістердің бәрі алқаш болып өмірден күдер үзіп кеткенде сол батпақтың батпағынан немісті жұлып алып оны әбден өркендетіп өсіріп әкеіп ең соңында қайтадан соғыстың батпағына тықты бірақ осыншама бір елді шыңраудың түбінен жұлып алған қайтадан оны батпаққа тыққан сол гитлердің өзі германияның немісі емес аустрияның немісі болатын ал египетті әлемдегі ең құдіретті империяға айналдырған сұлтан бейбарыс ол тіпті египеттің арабы да емес Ортазияның азияның қысық көз түркісі болатын оны қыпшақ дейді қазақ дейді қырғыз дейді ол заманда қазақ қырғыз бөлінбеген замандар шығар құдай білет қысқасы ол орта құл болып сатылып барған болатын отанын іздеп оралған бірінші оралман қайтып келген қайырылман деп қырғыз айтсақ онда сол бейбарыс болатын бұл бірінші нәрсе екінші бір қытайдың қазағы шетке қашқан өзбектің қазағы шетке қашқан соғыс болатын кезде қашып кеткен ә, моңғолдың қазағы шетке қашқан деген сөздің бәрін оттаған нағыз жетпіс жеті жет ата бабасынан құлқұтаның тұқымы немесе сол орыстың осырғын француздың әтірінен артық көретін сұмырайлар ғана айтады нағыз көкірегі бітеу топастар айтады нағыз жаңағы табанның күсі жеті елі болатын құлқұтанның тұқымы айтады біріншісі іле алтай тарбағатай қытайдың жері емес ол ежелгі қазақ жері қазақтың тарихи өзінің жетпіс жеті ата бабасының жері ол жерді шығысын қытай жаулап алды батысын орыс жаулап алды ал ол жаулап алған кезде сол сен ақыл сұраған жоқ сенен де ақыл сұраған жоқ сенің ата бабаңнан да сұра сенің ата бабаңды орыс қынадай қырып қазіргі Қазақстанда жаулап алғанда сол іле алтай Тарбағатайда қазақтың ата бабаларын қын, қытай қынадай қырып жаулап алды артынан орыс пен қытай орыс империясы және Чинг династиясы іле келісімі дегенге қол қойды артынан ресей империясы және Чинг династиясы тарбағатай келісімі деген келісімге қол қойды осы екі келісімнің аясында іле алтай тарбағатайды қақ ортадан бөліп алды іленің шығыс беті қытайда қалды іле өзенінің басы қытайда қалды ал іле өзенінің аяғы қазақстанда балқашқа құйылып анау қапшағайдан өз, көлшік болып буылып артынан балқашқа құйылады соның басы қытайда қалды мынау қазақстанды басып өтіп ресейге барып солтүстік мұзды мұхитқа құятын ертістің басы қытайда қалды екі өзеннің де басы қазақ даласындағы ең маңызды екі өзеннің басы қытайда қалды ал бұл өзеннің бастары судың басын алмасаң су менікі демегін деп абылай бабамыз айтпақшы бұл өзендердің барлығы қазақтың өзінікі болған басы да аяғы да қазақтікі болған сол ертістің аяғына дейін ресей алатындай қисыны жоқ оның бәрі қазақ жері болған жаңағы ит деп қазақтар сол ертістің аяғындағы итшеккен халықтарға дейін қазақтардың барып олардан салығын алып тұратын себебі содан ібір сібір жұрты деп қазақ бекерден бекер айтпайды бұл екінші айтатын нәрсе үшіншісі ол жерде қазақтар шетке қашқан қазақ емес олар өзінің 70 жеті ата бабасының тарихи қонысында отыр иә 16 алтыншы жылғы албан көтерілісінде бір бөлім албан қашты сонымен бірге жалайыр қаңлы суандар қашты ол он алтыншы жылы албан көтерілісі жиырма бір жиырма екідегі көтерілісте амангелді таймановтың көтерілісінде де біраз қазақты қудалағанда қашты жиырма бес жиырма сегіздегі саяси төңкерістерде әсет найманбай қашып барды қытайға алаш ордашы басына қысым туғанда ал ашаршылық отыз бір отыз үште болғанда бүкіл қазақстан қашты бүкіл қазақстан біріне бірі қашты қазіргі қызылордадағы наймандар қайдан келді жамбылдағы қыпшақтар қайдан келді анау өскемен семейдегі қыпшақтар кіші жүздер тамалар қайдан келді анау шымкенттегі бір бірінен ауысқан рулар тайпалар қайдан бар. сол кезде жан таппай қынадай қырылып ауыл ауылмен болғанда қазақстан қазақстан бүкіл қазақстан бүкіл ру тайпалар бүкіл облыс облыс аудан аудан біріне бірі қашты Ал 31-33-те қашып барған қазақтар, 16-ын жылғы төңкөрістен қынадай қырылған қазақтар, олардың барлығы 59 бен 62-ын жылдары шегарадан қайтып келді. Ал кәзір Қытайда қалған қазақтардың 95-98 пайызы өзінің ежелгі ата бабасының қонысында отыр. Олардың еш қайсы қашқан еместер. Ол ежелгі қазақ жерінде отыр. Сондықтан соғыстан қорқып қашты дейтін оттау байларға айтатын бірінші жауабымыз осы екінші жауабымыз соғыс қырық бірінші жылы болды есекбастар ал қашқан қазақтың ең соңы 31 бірінші жылы қашты он алтыншы жылғы албандарды қынадай қырып албанның 48 сегіз болысының қырығын қырып тастап сегіз болысы тірі қалған кезде қазіргі албандарды есептей беріңдер әр он албанның тоғызы өліп біреуі ғана қалды деген сөз тоқсан пайызы қырылып тірі қалған албандар ғана ал сол алматыда қазақтан әскер алады дегенде сол жәмеке батыр саурық батырлардың көтеріліске шыққан батырлығын сен бағаламай олардың орыстардың мәскеуден келген жазалаушы отряды қырған қырғынын сен қашу десең онда сен сол кезде өзіңнің ата бабаң не істеді сен ол албандарға тіл тигізбе олар қазақтың намысы үшін көтерілді жәмеке саурық батырлар олардың ілесушілері олар ұлттың үлкен тарихын жазып кетті біздің орысқа қарсы күрес алатындығымыздың белгісі жаратушы олардың жанын екі әлемді еңселерін биік қылсын ал осы жәмеке саурық батырлардың осы албан көтерісін орыс патшасына әскерге жастарды бермейміз көтерілмесек жастар өледі көтерілсек кәрі өледі ақыры өледі ақыр екенбіз деп аман алып қалған сол батырлар қилы заман деген кітапта сөз болады ал қилы заманды жазған кім мұхтар әуезов мұхтар әуезов соны қорықпай отырып сол албан көтерілісін неге жазды қарқара көтерілісін неге жазды неге қилы заман деді ол осы тарихты ұмыттыратынын орыстардың қазақтардың түбі осы осындай өздерінің орыстарға қарсы соңғы күресі болатындығын қазақтардың өзі ұмытып кететінін білді сондықтан кітапқа жазып қалдырды әуезовтың кітабында жазылған сол батыр қазақтарды егер сен анау мынау десең сені құдай атсын төбеңнен құдай ұрысын сені сол қынадай қырылып жан таппай тоқсан пайызы қынадай қырылды тек албан емес жалпы жетісудағы бүкіл рулар сол кезде көтеріліске қатысты тек жетісу емес жетісумен шектесетін тараз түркістан шымкент сол жақтың қазақтары да қатысты бәрі қынадай қырылды ру румен тайпасымен шежіресімен жоғалып кетті енді сен соның бәрін жан үшін қашты ауғанға қашқан қазақ кім оңтүстіктің қазақтары қазіргі тәжікстанда түркіменстанда жасап жатқан қазақтар кім тәжіктің иен тауларында тәжік болып кеткен қазақтар кім солар сол оңтүстіктің қазақтар. тәжікстанда мүлде парсы тәжік ұқсамайтын анау мұрны қоңқиған көзі шүңірейген тәжіктен бөлек кәдімгі біз сияқты жалпақ бет қазақ қазанбас ә, жаңа қысық көздер бар оның бәрі сол кезде тәжікті паналап аман қалған соның бәрі сен мақтанатын сенің руластарың тайпаларың сондықтан мынау шеттегі қазақ қашып кетті дейтін сумыраларға қайтам. олар қашқан жоқ олар үлкен тарих жасады және бір соғыс 41 болды совет одағының мынау надандықтарына алданбасаңдаршы 10 жылдан кейін яғни 1941 жылы соғыс болады деп қазақтар алдын ала біліп 31 жылы қашып па жоқ әлде 1916 жылы енді осыдан жаңағы 25 жылдан кейін соғыс болады екен деп мың тоғыз жүз он па себебін сылтауын білсеңдер және бір сол қашқан қазақтардың ұрпағы елу тоғыз бен алпыс жылдың арасында кеп болды елу тоғыз бен алпыс екі бәрі шекара ашылғанда кеп болды ал қазіргі қытайдан келіп жатқан қазақ ол сол өзінің ата бабасының ежелгі қонысында отырған қазақ қытай болмайын деп ел болайын деп қазаққа кем дегенде ұрпағымды аман есен жеткізейін деп кеп отыр бұл екінші айтатын нәрсе үшінші айтатын нәрсе қазақтар шекарадан ары қашып кеткен жоқ шекараның сызығы қазақтардан аттап кетті соны біліңдер өте көп нәрсе айтқымыз келетін еді және бірі біздің құратын партиямыз тек шеттен келген қазақтар ғана бағытталмайды біз бүкіл жер жүзіндегі қазақтың құқын ішінде қазақстан бар бүкіл қазақтың құқын қорғаймыз сондықтан әр қазақ менің жалғызым әр қазақ менің жалғызым біз бүкіл қазақ мейлі қайда тусын қайда өмір сүрсін біз соның құқын қорғаймыз біздің үлкен мақсатымыз жер әлемдегі бүкіл қазақтың басын қосу одан да үлкен мақсатымыз ата бабамыздың ежелгі жерінің басын қосу Бір жердің басын қосу бір елдің басын қосу біз ұлы мақсаттар жолында күресіп жүрген жігіттерміз біз әрқандай азамат бізбен бірге боламыз десе құшағымыз ашық осыны біліңіздер отаршылдар бөліп ал да билей бер деген саясатты қолданды естеріңізде болсын румен тайпамен бір жіктеді елге жерге бөліп бір жіктеді енді дінге бөліп назарбаев жіктеді мың жылдар бойы бөлінбеген қазақты мың сан діни сектаға бөліп енді мың жылда қалпына келместей қылып назарбаев жіктеді сөйтіп балапан басына тұрымтай тұсына кеткен интеллигент зиялысының дені сатқын болған үнсіз қалып басын көздеуді мақсат қылған ұлт мәселесінде барлық өрелі ұсақты нәрседен тартып барлық нәрседе тек үнсіз қалып бас сауғалайтын болған немесе биліктің итаяғынан жуынды ішіп жеке басының қамын ойлайтын болған қазіргі қазақстанда ұлтты құтқару үшін біз барлық жіктелістерден аттап өттік жершілдіктен рушылдықтан тайпашылдықтан діни пірқашылдықтан, жамағатшылдықтан секташылдықтан бәрінен арылып бүкіл қазақтың мың сан жігіттерінің бәрінен аттап өтіп бір тұтас қазақ халқы болып бір тұтас қазақ мемлекетін құру үшін және демократиялы әділ сайлау болатын парламенттік республиканы құру үшін күресуіміз керек егер біз бүгін күреспесек ертең тұқымымыз құл боп өткен өткен әулеті жай бай емес олар бүкіл адамзаттық деңгейде бай назарбаевтың әулеті және өзі және айналасының жиған ақшасы бүкіл жер шарын ықпал етеді ол жау оңай жау емес мен алысу үшін тұтас ұлт болып бірігуге тиіспіз сондықтан мынау әрбір қыңыр қисық пікір жазушы тапсырыспен қытайдың тапсырмасымен орыстың тапсырмасымен діни секталардың тапсырмасымен нкбд кгб тапсырмасымен жазып отырған барлық сұмырайларға әрбір қазақ боп жеке жеке күрес аттануға тиіспіз ондайлардың үнін көрген жерде өшіріп отыруға тиіспіз ал кімге сенерін білмей алақтап отырғандарға ащы ақиқатты жеткізуге тиіспіз біз әр қазақ менің жалғызым дейтін қазақпыз біз. біз қазақтың табанына кірген шөгір менің маңдайыма кірсін дейтін қазақпыз біз. біз қазақ үшін күрестік те тас қойып жаздық біз қазақ үшін тау келсе сүзіп тас келсе шайнадық қазақ үшін ұстаған жерде қолымыз тістеген жерде тісіміз басқан жерде ізіміз қалды оның барлығын бүкіл халық біледі біз қазақ үшін отқа да суға да түстік біз қазақ үшін түрменің де дәмін таттық біз қазақтың басын оңға қаратсақ дейміз біз қазақты демократияға еркіндікке әділдікке жеткізсек дейміз біз ішер асқа киер киімге жарымай алты бақан алауыз болып әбден тоз тозы шығып кеткен қазақтың басын біріктірсек дейміз құрметпен серікжан біләшұлы